Елде тағы дәрі қымбаттады. Ұлттық статистика бюросының дерегі баға бұл жолы бірден 13%-ға өскен көрсетті. Әсіресе Алматы, Маңғыстау мен Жамбыл облыстарында қымбаттаған. Ал өндіріс бұрынғыдай төмен, бұйыл небәрі 130 миллиард теңгеге дәрі өндірілген. Ол былтырмен салыстырғанда 26%-ға аз. Әлі де импортқа тәуелдіміз. Қазақстан жыл басынан Ресей, Үндістан мен Германиядан 20 мың тоннадан астам дәрі импорттаған. Оны арзан бағада заңсыз сатып жүргендер көбейген көрінеді. Министрлік қандай шара қабылдап отыр? Дәрінің қымбаттауына не себеп? Сан сауалға әріптесім Аружан Серік жауап іздеп көрді. Сәлеметсіз бе? Менің басым ауырып тұрады. Навигам берес па, қанша тұрады? 825. Каспи. Рахмет. Сау болыңыз. Күздің ортасы ауру сырқау көбейді, бірақ емделуге жарты айлығын кетеді. Дәрілердің бағасын көріп, шашың ағарады. Мысалға, мына дәріні мен бір ай бұрын 750 теңгеге алсам, қазір бағасы 825. Бір айдың өзінде 75 теңгеге қымбаттаған. Одан бөлек хилакфорты, флемаксин салютап, ношпа секілді медикаменттердің де бағасы шарықтап тұр. Парацетамолдың өзі бірден 31%-ға қымбаттаған. Сарапшылар оның себебін таңбалаумен байланыстырады. Мемлекет жазда оны қоярда қоймай енгізіп еді. Бағаға еш әсер етпейді деп сендірген. Нанесение прямого, путем прямого нанесения, когда маркировка наносится непосредственно на упаковку, это будет стоить 10-15 тенге. Да? Когда будет стикеровать, то есть это маркировка наносимая на небольшие объемы, то есть она тоже варьируется от 5 до 30 тенге. Алайда министрлік артық қылам деп тұртық қылған сияқты. Таңбалауды енгізудегі басты мақсат жалған препараттарды азайту еді. Әйтседе нарықта көлеңкелі бизнес көбеймесе азаймады. Басым бөлігі жақын тұрған Ресей мен Түркиядан алдыртады да, екесе арзан бағада сатады. Лицензиясы болмаса да дәріхана деп жертөлелерде жұмыс істейді. Немесе Wildberries, Telegram секілді платформаларда онлайн сауда жасайды. Бүгін ғана мына сіздердің алдыңызда бір үлкен крупный дистрибьютормен сөйлестім. Олар айтады, бізге әкелген кезде олар коробканы дұрыс әкелу керек, оның температурный режимін сақтайтындай көлік жалдау керек, олардың салықтары бар, басқасы бар, шығындар өте көп. Осының барлығын, мысалы үшін, заңсыз сатып жатқандар, олар налог төлемейді, салық төлемейді. Олар дұрыс коробкамен әкелмейді. Олар дұрыс көлікпен әкелмейді. Егер ол температурный режимі дұрыс әкелмейтін болса, ол дәрі емес, ол у болады. Екінші себеп өндірістің төмендігі. Қазақстанда қазір дәрі өндірісі небәрі 15-20%. Президент оны 50%-ге дейін жеткізуді тапсырған. Көбі бағаның өсуін дәріханалардан көреді. Үстінен тым көп қосады деп санайды. Заң бойынша дәріханалар келген дәрінің үстіне 30% ғана қосалады. Себебі өзіндік шығындары да жетіп артылады, дейді фармацевт Бибінұр Әбдісаттарқызы. Бағаның қымбаттауына байланысты ол негізі келетін складтарға байланысты болады. Яғни өзімізде аптекада мен жұмыс жасау барысында байқаймын. Осы айда келген дәрілік препарат белгілі бір бағамен келетті. Келесі айда тура сол дәріні заказ беретін болсаң, тапсырыс беретін болсаң, уже ол басқаша бағамен келеді, сәл қымбаттап келеді. И әрбір аптека білесіз, ешкім өзінің минусына қарай жұмыс жасамайды. Әркім бизнесі болғаннан кейін, әркім өзінің арендасын, коммунальный услуга, фармацевтке төленетін зарплата сияқты моменттер болады. Солардың барлығын шығару үшін арнайы орташа бағасын қойып сатады. Қазір елде 8650 дәріхана бар. Биыл ондағы сауда саттық 22%-ға өсім көрсеткен. Қазақстандықтар 326,5 миллиард теңге сомасына 253 миллион қаптама препарат сатып алған. Енді біз жұмысым сағат 8-ден 12-ге дейін, сол аралықта күніне мысалға 150 адам келді десек, сол адамдарда бір санасақ 20 шақтысында шағым болады бағаға байланысты. Себебі әр дәріханада әртүрлі баға, әртүрлі уақытта келген, сондықтан бағада өзгеріс болады. Ал негізінде былай шағымдар жоқ. Қазір дәрі-дәрмек қорындағы тауардың 12%-ы жалған. Соның кесірінен бюджетке жыл сайын салық 32 миллиард теңгедей аз түседі. Министрлік әр дәріхананы аңдымай, ең алдымен заңсыз әрекет етіп жүргендерді жазаласа, дәріні есірткі, қару-жарақ сатқанмен бірдей теңестіріп қоюымыз керек. Себебі ол халықтың денсаулығы, дейді сарапшылар. Аружан Серік, Асқар Айткенов, Атамекен Бизнес.